Assalamu alaikum, kadirmende Müslüman ağayın. Kasiyeti Rabiul Awal ayı barşamız için kutlu da berekeli olsun. Bul Rabiul Awal ayının başka aylardan erekşeligi, bul ayda iki dünyanın sardarı bolgan Paygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya kelgen. Bul aydı köpçilik Müslümanlar Mevlüt ayı dep de ataydı. Mevlüt sözünün mağınası tuğulgan, dünyaya kelgen degen mağınalardı bildiredi. Bugünkü xabarımızda osı Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin dünyaya kelgen tuğulgan künü er balalık şağı jayında aytpakpız. Al xabarımızdın konağı Almatı oblısı Sarkan Audanının bas imamı Serikbek Askarulu kep otur. Xabarımızga hoş kelisin Serikbek Mirza. Er baspen kadamızda Allah Taala sawaptan jassın. Özüñizge koyatın en alğaşkı sawalımız jalpı Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin balalık şağı emes dünyaya kelmes burun bolgan mına Kur'an'da bayandalgan fil vakıgası deydi. Osa fil vakıgasının bolu sebebi ne de osadan bastasa. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve habibina ve şefiina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Osa Rabiul Awal ayına, Mevlüt ayına jetkenimizge Allah Taala sansız şükürler bolsun. Endi Peygamberimiz Allah Taala'nın süyüktüsü sizler men bizlerdin artına ergen bizden Peygamberimiz Allah Teala bizde osu Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmeti kılganına sansız sansız şükürler bolsun. Bizden bugünkü jetken günümüzge Peygamberdin ümmeti bolganımızga bizden burunku ümmetlerden Peygamberlerinin derecesi jetpey ketken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömürdege keluden burun köp degen vakıgalar orun ala bastadı. Bükül əlemde zulumduk, zorluk, əlimjettilik basım bol. Sonday vakıgalardan biri Yemen Respublikasında Yemen Respublikasının hakimi Rim ellerinin patşalığımen solardın koldağımen özünün elinde sanağa bir şirkeu saladı. Sanağa şirkeu salıp endi barşa odan burunğu adamdardan qibadat kılıp jürgen kulşılık etip jürgeni Kağba. Adamdar Kağbağa üyrenip kalgan salgan şirkeunun kanşa sen saltanatı kelse de onun abroyu adamdar arasında artpaydı. Осының себебін бірден бір Кағбаның осының алдын алып тұрғанын білген сол Абраха деген сол елдің патшасы Кағбаны жоюды мақсат етеді. Кағбаға қарай соғыс ашады. Үлкен-үлкен қазіргі заманда ғылым техника жеткен замандағы үлкен қарулар танкі болса сол кезде үлкен тоннадай салмағы бар пілдерді дайындап Кағбаға жол тартады. Мыңдаған пілдермен Кағбаға әскерін бастап жол тартады. Жол тартып кеп Кағбаға соғыс жариялап Кағбаға кірген кезде аспанда қалың әбәбіл деп аталады кішкентай құстар пайда болады. Сол құстардың кішкентай әке балшықтан жасалған, пісірілген балшықтан жасаған сондай ауыздарына тістеп келген топырақтарын жаңағы тоннадай салмақ бар алып-алып пілдердің үстіне тастаған кезде Алланың құдіретімен Аллаһтың қаһарына ұшыраған Абраханың әскерлері бірдемде Кағбаның айналасында пілдермен адамдардың мазарына айланады. Бұл жайында қасиетті Құран Кәрімде де Фил сүресі бар. Әлем тәра кайфа фааля раббука би асхабил фил. Сіздер фил иелерінің не болғандарын көрмейсіздер ме? Әлем яджал кайдахум фи тадлил ва арсала алейхим тайран абабил тармихим бихижаратин мин сиджил фажаалахум кәсбин мәкул деп кішкентай ғана сүре Құранның 30-шы аятында осы Аллаһ Тағалаға қарсы келген адамдардың осы Фил сүресінде айтқандай бүкіліне Аллаһтың қаһарына ұшырап сол жерде өлгендігі Аллаһтың қаһарына ұшырағандығы жайында осы Фил сүресі ислам әлеміндегі үлкен тарихи оқиғалар болады. Міне осы сияқты көп деген ислам әлемінде бүкіл зұлымдық орнаған кезде бұл Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның келетіндігі бұдан бұрынғы пайғамбарлардың таураттарда да хабарлар келеді. Адамдар аңсап күтіп жүреді. Осы соңғы пайғамбар қашан келер екен, қашан жер бетіне тыныштық орнар екен деп. Құран Кәрімде Иса алейхиссаламның қиссасын баяндайды. Инни расулуллахи илейкум
musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashshiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi ahmad. Men sendirge shindiginda Tauratni ashiqtaytin paygamparman jani özümnen keyinge kelgen Ahmet esimde soňgy paygampar men süýünçilip kelgen aşygynda men Allahtyň elçisimin dep kelet. Osu habarlardy Tauratdan, İnjilden okuyan galymdar sol bizdiň paygamparymyz ömürge kelüden burunğu dini şariatlardan estigen adamdar paygamparymyzdyň kaşan keler eken dep bir zarga kutup jürgen kezler bolgan. Osa fil wakygasy da sol aldyňky kitaplarda bayandalgan goýsam. Fil wakygasy da aldyňky kitaplarda bayandalgan. Osa fil wakygasynyň 50 günden kiyin paýgamberimiz dünýäge gelgen bolsaň. 50 günden kiyin paýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünýäge geldi. Sonda kaý ýyly? Miladi 571-nji ýyly sowr aýynyň 20-sy aspan aýy diýip ataýmyz. Rabiul awwal aýy musulmança kalendarda Rabiul awwal aýynyň 12-si düýsenbige tura gelgen kunde paygamberimiz iki dünyanın sardarı paygamberimiz osu dünyanın esigini aşat. Bu paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ma ersalnaka illa rahmeten lil alamin dep Allah Taala Kur'an Kerim'de aytadı go. Biz seni bu ömürge rahmet retinde jiberdik dep. Sonun dalili paygamberimizga paygamberlik keluden emas, paygamberimizdin rahmet etip keluwi tipti bu alem jaratılıştan bastaldı desek de bolat. Sonun içinde özü tuğan kezinde sabi günde ömürge gelgende de bu alemde ülkün birekelistir boldu. Sonun biri paygamberimiz dünyaya gelgen kezde Samawa degen hazırgı mınaw Bağdat'tın mağayında şöldür bolat. Sol jerde sol oypatqa köl kalıptasat. Jäne de aşty sulu Sawa degen hazırgı İran jerinin mağayında 150 şakırım İran, Tehran'dan 150 şakırım şıgısına ornalaşkan jerde Sawa degen jerde köl bolat. Aşty köl. Sol köl tartılıp adamdar sol jerge tirşilik bastay bastaydı. Jäne de paygamberimiz dünyaya gelgen kezde 1000 jıldar boyu tarihte öşbey turgan No, İrandıktardın ibadat kanallarındağı mäjusiler go künge tabırışçılar, otka tabırışçılar, solardın şırağı öşöt. Jäne Kisra degen ülken saraydağı, Kisra qalasındağı sarayda mäselen 14 bağanı birden kulap kalat. Mine osunday başka dinge tabınuşuların tabını oturan butkanalar oyran bolat bir söz ben aytkan kezde. Jäne paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'niň nemere ağası Abu Lahab degen kisi bolgan. Со кисиге сенин инин улду болду, Абдуллахтын улу дүнүйөгө келди деген кезде пайгамбарыбызга жеткиз сол Абу Лахабка жеткизип келген Суайба деген коңду сүйүнчүлеп келген коңду сол агасы мен сени күңдүктөн босаттым, сен азатсың деген. Яны о кезде күң деген басы байлы бириудин менчигиндеги өзүнүн бас бостандыгы жок адам. Осы пайгамбарыбыздын дүнүйөгө келүү менен осындай көп деген Аллахтын рахметине бөлөнүп адамдар өзүнүн бас бостандыгын алып жатты. Осындай көп үлкен үлкен пайгамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның өмірге келгендегі рахметінің дәлелдері басталды осы дүниеге келуден бастап. Айын досы пайгамбарымыздың ата-анасы кім еді? Олар қандай адам еді? Пайгамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам негізінде жай қарапайым семьядан келген жоқ. Құрайш тайпасының үлкен беделді отбасы анасы да әкесі де мысалан Абдулмуталибтің ұлы Абдуллах Абдуллахтын баласы пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам. Сол кезде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламның атасы Абдуллах бин Мустафа деген болса, ұлдарымның бірін Аллаһ жолына құрбанға шалам дейді. Абдулмутталиб. Сондай замандар келді, Аллаһ Тағала Абдулмутталиб пайгамбарымыздың атасының ойына салды. Сен берген уәдеңді орында дейді. Сондай берген уәдеңізді орындаңыз деп қайта-қайта келеді. Kurban şalat, bolmaydı. Bir kezde anı qaytat, sen uldarımnyň birin kurbanga şalam degensin. Endişe uldarının qaysın şalat, jelebe tastaydı. Osı paygamparımızdın atası, äkesi Abdullahqa tüzetti. Allah Taalanın qalawı men. Abdullahtı kurbanga şalam dep Kaaba alıp barışkan kezde, bizdin elimizde adamdı kurbanga şalıp dästürge aylanıp ketpesin. Biz bunun jolun tabayık dep sol kezde bir ulama galımdar alıp barat. Ulama galımdarga alıp barsa, Sol кездеги адамның құны дүниеден өткен кездеги адамның құны 10 түйе болған. А егер анау сахабалар пайғамбар сол Абдулмуталибтің кезіндегі ғалымдар айтады, адамның құны 10 түйе болса, онда сен 10 түйені құрбандыққа шал, балаңды шалмай-ақ қой дейді. Сол 10 түйе мен Абдуллахтың арасында желебе тастайды. 10 түйені шалайын ба әлде Абдуллахты шалайын ба деп.
Сол кезде 10 түйеге болса Абдуллахқа шыға береді. 20 түйе болады Абдуллахқа шыға береді. 100 түйе құрбандыққа шалғанға дейін Абдуллахқа шығады. 100 түйеге толған кезде қанша желебе тастаса да 100 түйеге шығады. Демек Абдулла жай адамдардың құны ол кезде 10 түйе болса пайғамбарымыздың әкесінің сондай Аллаһ Тааланың алдында абыройлылығы соншалық сол кездегі адамдардан 10 есе жоғары болған. Абыройы да, мәртебесі де, ақылдылығы да осындай ұлы болған адамның ұрпағы пайғамбарымыз. Ал пайғамбарымыздың анасына келетін болсақ, Абдуллах Абдулмуталиптің ұлдарының ішіндегі ең елге қадірлісі, сүйіктісі болса, енді сол Абдуллахқа жар іздеу үшін Құрайш тайпасының ішіндегі ең пайғамбарымыздың әкесі Абдуллахқа тұрмысқа шығам деген қыздар армандаған көп болған. Бірақ Аллаһтың қалауымен Абдуманаптың қызы Әминаны Аллаһ Тағала өзіне жар етіп алады. Пайғамбарымызды Аллаһ Тағала көп деген сынақтардан өткен. Қазіргі кезде биік мәртебеге жеткен кісі десек, оның бір ақшасы көп шығар, не болмаса үлкен-үлкен танитын кісілер бар шығар деп көзімізге келеді. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ондай болған жоқ. Бүкіл 18 мың ғаламға танымал пайғамбар, бірақ ол кісінің тегі шыққан, тегі мақты болса да көрген күндері Аллаһ Тағаланың сынағына толы болған еді. Пайғамбарымыз іште жүрген кезінде пайғамбарымыздың әкесі қайтыс болады Абдуллах. Жас өспірім кезінде, өсіп келе жатқан кезінде анасы қайтыс болады. Енді оның кісіні атасы қамқорлығын алады Абдулмуталип. Абдулмуталипті соншалық жақсы көретін еді. Абдулмуталип та өзінің немересін жақсы көретін еді. Сондай бар тірегім осы деп жүрген кісі күндердің бірінде ол кісі де дүниеден қалады. Дүниеден өтіп кетеді. Енді өзінің әкесінің бауыры ағасы Абуталипке қалады. Осы Абуталиптің тәрбиесінде пайғамбарымыз жайдан жай бүйтіп пайғамбар болып әлемге ардақты болып қала қалған жоқ. Пайғамбарымыздың өмірі басталды. Балалық шағы кәдімгідей қарапайым сол кездегі адамдармен бірге қой бақты, сауда сатты. Осындай өмірлерді пайғамбарымыз бастан кешірді. Ал енді сол замандарда біз енді пайғамбарымыз сайсам тарихынан білеміз. Дүниеге келген балаларды сүт анаға беріп бақтырылатын еді. Осы жерде сүт анаға берілу мақсаты не? Және пайғамбарымыз сайсамның сүт анасы кім еді? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүт анасы екі сүннет сүт анасы болған. Біріншісі Суайба деген кісі. Суайба қайтыс болғаннан кейін Халима деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүт анасы болады. Ол кезде сүт анаға берудің бір мақсаты енді меккеліктер сондай арабтарда дәстүр болған. Мынау шөлде жүрген халық, шөл жазирадағы сол кездегі мал бағатын халықтардың сүті құнарлы келеді, жері ыстық, олардың тілі әдеби болады деп соларға беретін еді. Соларға тәрбиелеуге беретін еді. Ана халыққа қараған кезде олардың күні ыстық, малды жайып жүрген даладағы халықтардың сүтінің аналық сүтінің қуаты жоғары деп бағалайтын. Және қаланың халқына қарағанда сол ана даладағы халықтың тілдері әдеби болады. Әдеби болсын деп пайғамбарымыз дүниеге келген кезде Аллаһтың қалауымен сондай бір мұғжизалар болды. Сол заманда ақындық өнері өте дамыған кез болды. Сол кезде пайғамбарымыздың аталары да балаларын әдеби болсын, балаларының тілі тұнық болсын деп сүтаналарға беріп баққызған. Соның нәтижесінде пайғамбарымыз бүкіл 18 мың ғаламдардың ішіндегі адамзаттың ішіндегі тілі ең таза болған, ең шешен болған көркөм сөйлейтін адам болып тәрбиеленіп шықты. Осы енді біз жаңағы сүт анаға берілгендегі уақиғаларын оқып едік. Сол кездерде мысалы жаңағы сүт анасы Халиманың отбасында бір соның мекенде тұрып жатқан мекенде қуаңшылық болып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жаңағы дүниеге келмес бұрын қандай бір ғажайып уақиғалар болған болса, пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям сүт ананың қолына барған кездері сондай бір уақиғаларын жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүт анасы Халима анамыз айтады. Сол кезде сол даладағы мал бағып жүрген халықтар топтасып қалаға баратын болған бала асырап алуға. Бүкіл бала асырап алуға баратын еді. Әрине пайғамбарымыздың анасы әкесі жоқ еді. Жетім баланы кім алады? Ол кісілердің сүт ана болудағы мақсаты да өзіне бір қолғабысын тигізетін адамдар болса екен деп сүт ақысын алу үшін ойлайтын. Бүкіл өзімен бірге барған әйелдер балаларды асырап алады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүт анасы Аллаһ Тағала сондай бұйыртқан.
жетім болса да сол пайғамбарымызды асырап алады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның сүтанасы айтады: "Мен өзім шөл жазирада тұрғанда бізде қуаншылық болды, жағдайымыз төмен болды. Менің де балам бар еді, менің өзімнің сүтім тартылып қалған. Өзіміздің бір бағатын түйеміз бар еді. Ол қуаншылықтан оның да сүті тартылып қалған. Біз де тойып тамақ ішпейтініміз. Менің балаларым да, менің балам да мені еміп бір құрсағы тоймайтын, күн түн демей жылап шығатын" дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламды қалай қолыма алдым, менің тартылып қалған сүтім солай иіп ағып сала берді. Үйіме барған кезімде жол жөнекей келген менің есек мінеді ғой ол кезде енді. Есегім арықтап қалған еді, жүрмейтін еді, ең артында жүретін еді. Пайғамбарымызды қолтығыма қысып, сол есекке мінген кезде біз бастап келген керуеннің ең алдына шықты менің есегім. Сол кезде келген, бірге келген әйелдер таң қалды: "Мынау сенің барғанда мініп барған есегің ба?" деп дейді. Сол кезде ауылға өзімнің күйеуіме бардым. Күйеуіме барған кезде сүтім иіп сала берді. Мен ауылға барған кезде мен кеткендегі түйенің желініне кәдімгідей сүт толып, уыз ағып, менің балам да және пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам да оғызға қарық болды. Күйеуіміз екеміз де осы түйені сауып ішіп, біз де тойдық, балаларымыз да томпиып ұйықтап қалды. Менің сол кезде жолдасым айтты дейді Қалима анамыз: "Алла, мен ант етейін, сен осы балалардың ішіндегі ең хайырлысын сен алып келдің" деп қайта қайта маған қарап қуанышын жасыра алмады дейді. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам келген кезде сол ауылда қанша қуаңшылық болса да дейді пайғамбарымыз айтады, басқа елдің қойларына қарағанда, пайғамбарымыздың анасы Халима айтады, біздің қойларымыз, елдің қойы арықтап жүрсе біздің қойымыз күйлі еді, елдің қойында сүт болмаса біздің қойларымыздан оза ағып тұратын еді. Тіпті менің көршілерім өзінің жұмысшыларын сабайтын дейді. Сен Халиманың бақташшы жайған жерге малыңды неге жаймайсың? Оның малы сүті деген ағып тұр, біз міне малымызда сүт жоқ, аштан өлейік деп жатырмыз. Бұл не жағдай деп адамдар түсіне алмай аңтарылған жағдай болған еді. Бірақ менің білетінім, менің баққан балам ол екі дүниенің сардары болғандықтан Аллах тағаланың бізге берген керемет еді. Сүт аналар баланы бағатында аналарына қайтарып беретін. Сол мезет келеді, анасына қайтарып барады. Әмина анамызға Меккеге барады да қайтадан жалынып сұрайды: "Балаңыз бізде тағы да қалсыншы, біз балаңыздың бізде жүрген берекетінен айырылып қаламыз ба?" деп қорқамыз дейді. Әмина анамыз, Алла разы болсын, береді: "Жарайды, онда өздеріңізге қаласаңыздар, сіздер бағып, сіздер онда сол кісіні тәрбиелеп тұрыңыздар" деп. Күндердің бірінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өмірінде, пайғамбарымыздың негізінде туылған кезінен бастап пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды Аллах тағала пайғамбарлыққа дайындады. Сол қайтадан алып келгеннен кейін пайғамбарымызда пайғамбарлыққа дайындаған көріністер байқалды. Күннің ыстығында сол Халима анамыздың баласымен пайғамбарымыз қой бағуға шығып кетеді. Сол кезде пайғамбарымыздың сүт анасы сұрайды: "Күннің ыстығында неге шықтыңыздар?" десе: "Жоқ, анашым, біз күннің ыстығын сезген жоқпыз. Мынау Мұхаммедтің төбесінде бір бұлт кеп соны саялатып отырды, біз күннің ыстығын сезген жоқпыз" дейді. Осындай көп таңғажай уақиғадан кейін Халима анамыз айтады: "Біз бұл баланың басынан өтіп жатқан уақиғалардан қорықтық." Әмина анамыз қалып барады: "Әй, сіздер қалап әкеткен едіңіздер ғой, неге қайта келіп тұрсыздар?" дейді. Сол кезде Халима анамыз айтады: "Балаңыздың басынан осындай уақиғалар өтіп жатыр, керемет, ел естімеген жағдайлар өтіп жатыр, біз қорықтық, балаңызды аман сауында өзіңізге тапсырып берейік" деп десе, Әмина анамыз күледі: "Бұл бірінші болып отырған жағдай емес. Аллах тағаланың мен түсімде де көргім, бұл осы үмметтің пайғамбары, бұл кісінің басынан осындай жағдайлар өтеді, одан қорықпай еш уайымдамай баланы қалдырып елдеріңізге қайта беріңіздер" дейді. Осындай. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бала күндегі сауда сапарымен шыққанын білеміз. Осы Абу Талибпенен жаңа немересі бірнеше рет сауда сапарымен. Және осы сауда сапарымен қандай жерлерге шыққан еді? Қанша жасынан бастап? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам 12 жасында Йеменге барған сауда саттықпен. 16 жасында Сирияға барған. Сирияға барған сапарында бір сапарын айтайын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кішкентай ғой, 16 жас деген, далаға шығуға түйе ол кезде мындай көлік емес, алыс жолға бара жатыр. Апалары: "Сен әлі кішкентайсың ғой" дейді.
сапарға бармай-ақ қой деді. Сол кезде әкесі қайтыс болып кетті, атасы қайтыс болып кетті, Әбу Тәліпті қатты жақсы көретін еді пайғамбарымыз. Ол кісі де оны қатты жақсы көретін еді. Жылайды. Сол кезде Әбу Тәліп сұрайды одан: "Ей, құлыншағым, сен менімен бірге сапарға бармадым деп жылап тұрсың ба?" деді. Пайғамбарымыздың сондай тілі әдеби болған. Сол кезде былай деп айтады: "Әкетайым, менің атам да жоқ, әкем де жоқ, шешем де жоқ. Мына далаға сен мені кімге сен тастап бара жатсың?" деп жылайды. Абу Талиптің жүрегі езіледі. "Алла мен ант етем, бұдан кейін қай жерге барсам мен сені сондай жерге ертіп барам" дейді. Солай сапарға кетіп бара жатады да Сирия қаласына барады. Басыра қаласына. Басыра қаласына барған кезде поп кезігеді. Поп шақырады: "Осы керуенді басшыларыңмен қосып құлдарыңа дейін біз қонаққа шақырамыз" дейді. "Құлдарыңа дейін қонаққа шақырамыз". Қонақ келіп, бірақ қайтадан сұрайды поп: "Сіздердің араларыңызда, сіздердің жүктеріңіздің арасында қалып қойған адам бар ма?" дейді. "Кішкентай баланы қалдырып кеттік, бәрімізден жасы кішкентай болғаннан кейін ол жүктерді аңдып тұр" дейді. "Жоқ, ендеше келсін" дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дастарханға келген кезде поп көз алмай ұзақ қарайды. "Бұның әкесі кім, шешесі кім, қай тайпадан?" деп сұрайды. Сондай Құрайш тайпасынан, әкесінің аты Абдулла, өзінің аты Мұхаммед, Ахмет деген аты болған, шешесі Әмина, әке шешесі қайтыс болған деп болған жағдайларды баяндағаннан кейін сол поп айтады Абу Талипке: "Мен сізге айтайын, бұл келесі үміттің пайғамбары, сіз ең жақсы ауылға қайтып кетіңіз" дейді. Өйткені яхудилардың бұны көрсе қастандық жасауы мүмкін. "Қастандық жасауы мүмкін, ендеше сіз оны ауылға алып қайтыңыз" деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды қорғауын өтінген. Абу Талип те пайғамбарымызды қорғаған, осы балалық шағы осы сауда саттықпен және қой бағумен айналысқан. Пайғамбарымыз жетім болса да қой бағумен, сауда саттықпен айналысуындағы Аллаһтың бір мұғжизасы сол кездегі әл ауқатты, бай, бақуатты адамдардың істейтін шаруасын істеген сондай жетімдігіне қарамастан. Пайғамбарымыздың өмірі балалық шағынан адамдарға өнеге болып өскен. Енді иншалла Аллаһ тағала уақыт болып жатса, біз келесі уағыздарымызда пайғамбарымыздың өмірін жалғасты баяндауға жалғастырамыз. Аллаһ тағала береке берсін. Бізге берілген уақыт та өз мәресіне жетті. Халыққа бір қысқа тілейміз. Иншалла Аллаһ тағала баршамызды осындай ислам дінінде қылғанына, пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи вассаламның үмметі қылғанына Аллаһ тағала сансыз шүкірлер болсын. Баршаңызға мәуліт айы мүбәрәк болсын. Әмин. Міне құрметті ағайын, мәуліт Рабиғул әуәл айы баршамыз үшін құтты да берекелі болсын. Баршамыз пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассаламның шафағатында болуды Аллаһ тағала нәсіп етсін. Келер жұмада жүздескенше Алланың берекетінде болайық. Ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракату. Oh.